Қаламыздағы 5-ші жалпы орта білім беретін мектептің спорт залы мерекеге сай безендірілген. Ортада 2017 жылғы түлектер сап түзіп тұр. Олар 2-11 қазақ және орыс сыныптарының оқушылары, биылғы түлектер. Жергілікті әкімдіктен білім бөлімінен келген қонақтармен бірге мектеп басшылығы да өз құттықтауларын жолдауда. Бұл өмірде сіздер бақытты болыңыздар. Ата-аналарыңыз сіздермен мақтана алатын болсын. Өмірдегі қиындықтан сүрінбей өтіп, 5-ші мектептен білім алғандарыңызды ешқашан ұмытпаңыздар. Өткені 5 ең жақсы баға. Қазіргі жастар осыдан 10-20 жылғы жастардан мықтырақ. Қазіргі жастар әрі салалы, талғамы жоғары. Біздің елбасымыз өзі сондай талап қойып отыр. Олай болса, сіздер соған қол жеткізуге тиіссіздер. Соған тырысуларыңыз керек. Ақ жол сіздерге. Соңғы қоңырау мерекесі ән мен биге жақсы тілектерге толы болды. Өзінің жылы лебізін биылғы түлектердің алғашқы ұстаздары да білдірді. Қазақ дәстүрінде кішкентай сәбидің тұсауы кесілсе, сол ғұрыпқа келтіріп, 5-ші мектеп өз түлектерінің тұсауын кесіп, үлкен өмірге аттандырды. Бұл құрмет Жанарым Сағитқызына берілді. Бұдан кейін сөз тізгінін биылғы түлектер алды. Кейінгілерге ақ тілектерін айтып, мектептеріне, білімдерінен сусындатқан ұстаздарына алғыстарын әнмен білдірді. Әр мектепте түлектер өздерінің ізбасарларына білім алуларын табыстау дәстүрге айналған. Бұл шара оқу озаттарының қатысуымен іске асты. Білімді қиын санады, шәкірт болды білімді, орнымызды нық баса деп, тапсырамыз білім факелді. Бұл түлектерді алда шырғалаған көп үлкен өмір күтіп тұр. Солардың бәрінен сүрінбей өтіп, үлкен асуларды артта қалдырып, еліміздің абыройлы азаматтары болсын деп тілек айтамыз.